Каналға қош келдіңіздер. Лайк басып, пікір білдіруді ұмытпаңыздар. Қазір жер бетінде жан деңгейінде емес, тек рух деңгейінде өмір сүріп жатқан адамдар бар. Олардың тәні рухтың басқаруымен ғана әрекет етуде. Олар рух арқылы ойлайды. Пенделік әрекеттерден, артық қылықтардан бас тартқан. Өмірді де, ойды да терең рух деңгейінде ойлайды. Мұндай адамдар жер бетінде көп емес, бірақ бар. Қазір жер планетасы барлық деңгейдегі рухтар жиналған орын. Бұл мықты рухтар адам тәнінде өмір сүріп жатыр. Сондықтан әр адамға қазір өз ішкі дауысын тыңдау өте маңызды. Бұрынғы ескі дәуірде көкке көтерілген рухтар санаулы ғана болған. Солардың бірі Иса пайғамбар. Ал қазір жаңа дәуірде бұрын көкке көтерілген рухтардың 15-і қайтадан адам тәнінде жер бетінде өмір сүріп жатқанын ғаламнан білудеміз. Олардың мақсаты мен қызметі бір: адамзатты ояту, жол көрсету. Дәл қазір адамзат сана деңгейінде Хауа ана мен адам атадан бастап болған барлық оқиғаларды, сонымен бірге адамзат пайда болмай тұрып өмір сүрген ұлы өркениеттердің тағдырын қайта бастан кешіруде. Бұл жердің ескі кармасын толық аяқтау процесі. Барлық оқиғалар өтіп, жер жаңарып жатыр. Алдағы 10-20 жылда жер бетіндегі адам саны азаяды. Туу процесі бұрынғыдай емес, өте саналы, бақылаудағы процесс болады. Ғылым мен техника дамығандықтан бала туудың жаңа түрлері пайда болады. Роботтар арқылы дамыту деген сияқты. Қазірдің өзінде Қытай мен Америка бұл бағытта тәжірибелер жасап жатыр. Сонымен қатар Жапония, Ресей, Америка елдері су астына арналған қалалар мен кемелерді дамытуда. Себебі мұздақтардың еруі адамзат ойлағаннан да тез жүріп жатыр. Ал қазақ халқы ұлт ретінде сақталып, дамитын 14 негізгі ұлттың құрамында болады. Сол қатарда Саха, Алтай, ежелгі үндіс, жапон, түркі тілдес халықтары, украин халқы бар. Бұл ұлттар болашақта ғаламдық деңгейде маңызды орын алады. Американың ежелгі халқы үндістер де өз түп тамырын, мәдениетін қайта жаңғыртады. Себебі бұл халық табиғат күштерін мойындаған. Жер асты, жер үсті, су асты әлемі мен ата-баба рухтарымен байланыста өмір сүрген, көкпен байланысы бар халық. Сонымен қатар қазір адам рух ретінде өзінің басқа ғаламдарда, басқа планеталарда қалған бөліктерін, яғни частицаларын жинап жатыр. Бұл рухтың қайта бірігу процесі. Адам біртіндеп өзінің рухтық ұшқын екенін түсінуде. Сол ұшқын арқылы ұлы абсолютпен, яғни ұлы жаратушымен бір болу деңгейін бастан өткіріп жатыр. Бұл ішкі ояну, терең түсіну кезеңі. Қазір ғаламнан көрсетіп жатыр. Біздің елімізде абсолютпен, яғни жаратушымен біріккен рухтар өте көп. Көбі дәл осы жерде оқып отыр. Осы елде өмір сүріп жатыр. Сондықтан бұл уақыт әр адамның ішіне үңіліп, өз рухын танитын кезең. Бар жауап сырттан емес, адамның өз ішінде.